Қайырлы күн көрермен қауым, эфирде мезгіл қоғамдық саяси бағдарламасы. Жақында Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев қазақстандықтарға жолдауын арнады. Маңызды құжатта сындарлы диалог, тұрақтылық пен гүлденудің негізі болуы тиіс екендігі айтылады. Сондықтан мемлекет басшысы тиімді экономиканы дамыту, заңнаманы жетілдіру, ұлт бірлігі, азаматтардың қауіпсіздігін дамытуға бағытталған көптеген тармақтарға тоқталды. Сонымен қатар жолдауда көтерілген басты әлеуметтік мәселелер, білім беру сапасын көтеру, сапалы оқулықтар мен қамтамасыз ету, отбасы мен баланы қорғау, инклюзивті қоғам құруды қолдау тақырыбына арналды. Мезгіл бағдарламасының бүгінгі шығарылымында жолдауда қозғалған білім беру саласындағы өзгерістер мен тапсырмалар жайында айтатын боламыз. Осы тақырып аясында бірқатар сұрақтарымызға жауап беру үшін дәл қазір бізбен тікелей байланысқа дарынды балаларға арналған нөмірі 3-ші облыстық мамандандырылған мектеп-интернатының директоры Дана Манапқызы Ысқақова шығып отыр. Сәлеметсіз бе? Дана Манапқызы, қайырлы күн. Өзіңіз білесіз, бұл Қасым-Жомарт Тоқаевтың ел президенті ретіндегі жолдаған алғашқы жолдауы. Әрине, халықтың бұл маңызды құжатта айтылған мақсат міндеттерден күтері көп. Әсіресе, білім саласында жылда өзгерістер мен тапсырмалар жүктеліп жатады. Жаңа жолдаудың сіз үшін ұтымды тұсы қайсы? Ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев сындарлы қоғамдық диалог Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуінің негізі Қазақстан халқына жолдауында бүгінгі Қазақстан, бүгінгі еліміз дамудың жаңа кезеңінде тұрғандығын, яғни тәуелсіздіктің жемісін көретін шақта екендігін, қанатының кеңге жаятын сәтте екендігін баса айта келіп, біз ары қарай сапалы дамудың жаңа кезеңіне өту қажет екендігін баса атап айтты. Және осы жолда біз өткенді жоғалтпай, өткенмен сабақтастыра отырып, тұңғыш елбасымыздың сындарлы саясатын сабақтастырып, жүзеге асыра отырып, бүгінгі қоғамда біз келешекке үлкен ірі реформалар жүйесі арқылы қадам жасау керектігін баса мәлімдеді. Осы жолда біз әсіресе білім саласында білімнің сапасына мән беру керек, және де өзіміздің ауылдық жердегі, қалалық жердегі дарынды балаларды анықтау, қолдау, ірі жұмысын үкіметке атап тапсырды. Сондықтан біз болашақта Қазақстанның дамуының жаңа сатысында дарынды балаларды анықтау және қолдау үшін арнайы жол карталарын әзірлеуді осы алдағы жұмысына үлкен бағыттап, үлкен-үлкен тапсырмалар берді. Ұстаз мәртебесін көтеру, өздеріңіз білесіздер, талайдан бері қоғамда талқыланып келе жатқан әрі мәселелердің бірі. Бүгінгі күні ұстаздарымызға тек қана өзінің міндеттемелерін нақтылап берді бұл жобада, және ұстаздарымыздың жалақысын арттыру. Мысалы, өздеріңіз білесіздер, келесі жаңа жылдан бастап 25%-ға. Осы алдағы 4 жылда ұстаздардың еңбекақысын жүйелі өсіріп отыруды тапсырды. Және де ұстаздарды өздерінің біліктілігіне сәйкес арнайы қаржыландыруды да осы жаңа жолдауында баса атап өткен болатын. Бұрынғыдай мысалы ұстаздарымызды кез келген тапсырмаларға жүктеп, кез келген мәселелерге ұстаздардың бәрін тарта бермеу қажеттігін айтып, ұстаздардың болу керек, тіпті ұстаздарда болу керек бүгінгі күні құжаттарға дейін осы жолдауда анық айтылды. Өздеріңізге барлығы жолдауда белгілі болып жатыр. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы өз жолдауында аз қамтылған және көп балалы отбасыларды қолдау үшін үкіметке дарынды баланың қабілетін дамытудың жол картасын әзірлеуді тапсырған болатын. Осыған байланысты сіздің ойыңыз қандай? Дарынды балаларды анықтау және қолдау біздің тұңғыш елбасымыздың тапсырмасынан бері осы тәуелсіздігіміздің жемісімен бірге өсіп келе жатқан жұмыстардың бірі. Бірақ та бұл жолдаудың бір ерекшелігі ауылдық жердегі дарынды балаларды анықтау және қолдау, мына дарынды мектептерге балаларға қабылдаудың ерекшелігін қайтадан бір қарастыруды тапсырды. Сонымен қоса ел үміті деген арнайы жол картасын әзірлеуді, осы ел үміті жобасы аясында арнайы 1000 бала,
Я өздеріңізге мәлім. Осында жобалардың іске асуына осы алла жатса қаңтар айына дейін әрі-әрі жұмыстарды атап тапсырып берді. Бүгінгі күні соған бүкіл республикалық дарын ғылыми практикалық орталығынан бастап облыстағы дарынды балаларды қолдау орталықтары барлығы осыған үлкен ізден үстінде. Мемлекет басшысы өзінде үнде елде еңбек ресурстарын бір жақты етуді мектеп қабырғасынан бастау керектеді. Мәселен, мектеп оқушысына ұстаздар тарапынан кәсіби бағыт-бағдар беру керектігін айтты. Бұл пікірге сіздің алып қосарыңыз бар ма? Президентіміздің осы жолдауда айтқан бір үлкен мәселесі жыл сайын 21 мың түлек ешқандай да кәсіби немесе жоғары оқу орындарына түсе алмай қалады екен. Ал бұл балалар қоғамның келеңсіз жақтарына, яғни өздеріңіз білесіздер, неше түрлі діни ағымдарға кетіп қалуы мүмкін, немесе басқа да бір топтарға қосылып кетуі мүмкін. Осы орайда елбасымыз балалардың кәсіби мектеп жасында балаларға кәсіби бағдар беру, олардың мектеп жасында бейімділіктерін анықтауды атап тапсырып отыр. Мысалы, соның жемісі нәтижесі дейік, балаларға қазіргі уақытта біз 7-8 класстан бастап балалардың бейімділігін анықтаумен айналысамыз. Мысалы, егер бала математика және физика пәндеріне бейім болса, ол математика және физика пәндерін тереңдетіп оқытатын сыныптарға барады. Ал егер химия биология пәндерін тереңдетіп оқытатын болса, ол сол химия биология пәндерін терең оқытатын сыныптарға арнайы бағытталады. Яғни болашақта бұл мамандар балалар сол саланың мамандары болып шығуға мектеп жасынан даярланады. Және биылғы оқу жылында биылғы жаңалықтың бірі, мысалы, мектеп программасына кәсіптік және бизнес негіздері деген арнайы элективті курс енгізілді. Бұл дегеніміз не? Бүгінгі мектепте оқыған оқушы, яғни болашақта мектеп бітіргеннен кейін өзінің жеке кәсібін дамытам дей ма, өзінің жеке кәсібін ашам дей ма, оның алғашқы түсінігі мектеп жасынан бастап қалыптасып кетеді. Оқушыларды сапалы оқулықтармен қамтамасыз ету тиісті министрліктің тікелей міндеті. Бұл да жолдауда айтылған бағыттардың бірі. Өзіңіз басшылық етіп отырған білім мекемесі биылғы оқу жылында оқулықтармен толық қамтамасыз етілді ме? Жалпы оқулық мәселесінің сапасы, көбінесе қоғамды алаңдатады. Оқулық мәселесінің сапасы біздің білім және ғылым министрлігінің басты назарында десем болады. Өздеріңізге айтылып өтті, барлық оқулықтардың сапасы қайтадан қарастырылу қажет деді. Енді бүгінгі күні біздің оқу ордамыз оқу құралдарымен толықтай қамтамасыз етілді. Бізде сырттан кітап сатып алу, немесе балаларды осындай қосымша кітаптарды сатып алу деген тапсырмалар бізде қарастырылмай, өйткені бізде бұл жағынан облыстық білім басқармасы толық қамтамасыз етеді. Мектеп кеме, білім теңіз, мектеп білімен қатар тәрбиенің алтын бесігіне айналуы тиіс. Оқушыларға ұлттық тәлім тәрбие беру бағытында сабақтан тыс уақытта қандай жұмыстар атқарылады? Тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашауы деп тегін айтылмаса керек. Бұл орайда өздеріңізге мәлім, рухани жаңғыру үлкен үлесін қосып келе жатыр. Биылғы жылы мектебімізде осы тәрбиенің өзегін дамытуда, қанатын кеңге жаюда біз әкелер одағын құрып, ата-аналардың жиі-жиі орталықтарын жұмысын жандандыруды жылдық жоспарымызға енгізіп, жылдық жоспарымызда жәнегі өзіңіз айтып отырғандай, мына білімді бере жүріп, тәрбиені сыртқа қалдырмау үшін біз театр және көркем сөз. Бұл жерде біз ата-аналармен бірге қойылымдар қоюды жоспарлап отырмыз. Және де домбыра үйірмесі. Бұл да ата-аналармен бірлесе жүреді. Болашақта алла жатса, сахнада мектеп балаларымен бірге ата-аналар қосылып отырып, бір оркестр құрып жатса, қандай ғажап. Сондықтан біз бүкіл іс-шараларды біз ата-аналармен бірге жүргізу үшін жылдың басынан, міне осы қыркүйек айының басынан бастап ата-аналармен жиналысты ашып, осы мектептегі барлық тәрбие жұмысын ата-ана, мектеп, оқушы, үш тағаны бірлесе отырып жүргізсек.
осы бала тәрбиесінде ата-ана өзінің жауапкершілігінің сыртта емес екендігін сезіну үшін біз жылдық жоспарымызды биыл күшейтіп отырмыз. Сондықтан біздің Көкшетау қаласы дарынды балаларға арналған мектеп-интернатының ата-аналар ұжымы өте белсенді. Біз жылдың соңында барлық жұмысымызды қорытындылап, нәтижесін жоғары деңгейде көреміз деген сенімдемін. Дана Манапқызы, келелі ойыңызбен бөлісіп, сындарлы сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін алғыс айтамыз. Алдағы еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Педагогтардың мәртебесі туралы жаңа заң қабылдауды тапсырғанын барлық ұстаздар қауымы зор ықыласпен қабылдады. Тәуелсіз мемлекетіміз қазақстандықтардың жан-жақты дамуы үшін барлық жолды ашып берді. Енді сол мүмкіндікті ең әуелі балалар өздерінің зияткерлігін жетілдіру үшін пайдаланса, мұның өзі білім ошағының жалпы ұлттық дамуға қосқан үлкен үлесі болар еді. Мезгіл хабарының кезекті шығарылымы осымен аяқталды. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.